Елімізде су секторын дамыту бойынша серіктестердің үйлестіру кеңесі құрылды. Оған су ресурстары және ирригация министрлігінің, Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы мен халықаралық ұйымдардың, қаржы институттарының, донорлық қауымдастықтардың және басқа да бірқатар құрылым өкілдері кіреді. Кеңес елдегі ұзақ мерзімді экологиялық тұрақтылық пен экономикалық дамуды ілгерілетуде маңызды рөл атқарады. Үйлестіру кеңесі ресурстарды жұмылдыруға, басқаруды нығайтуға, өңірлік ынтымақтастықты кеңейтуге және су ресурстарын басқаруда тұрақты тәжірибелерді ілгерілетуге ықпал ететін болады. Бір жыл бұрын бұл салада жаңа министрлік құрылды. Осы уақыт ішінде негізгі үш бағытта жұмыстарды атқардық. Біріншіден, жаңа құқықтық базаны қалыптастыруға екпін қойылды. Парламент мәжілісінде су кодексінің жобасы қаралып жатыр. Және жылдың аяғына дейін осы құжат қабылдануы мүмкін. Сонымен қатар, су ресурстары бағытында 2024-2030 жылдарға арналған тұжырымдаманы бекіттік.